Кемел адам атты оқулығымыздың келесі бір тақырыбына көшетін болсақ, ол өмір тепе-теңдігі. Біз мақсаттың не екенін білдік. Мақсатқа дұрыс жолында смарт әдісін пайдалануды түсіндік. Енді осы мақсатымызға дұрыс жету үшін барлық нәрсенің тепе-теңдігін қалай ұстаймыз, сол жайында әңгімелейтін боламыз. Кемел адам өз өмірінде тепе-теңдік сақтай білетін 4 құбыласы түгел адам. Өміріңнің түрлі қырларында тепе-теңдікті сақтай алмаған адам өзін толық бақытты сезіне алмайды. Мысалы, ертелі кеш кәсібімді өрге сүйремін, мол ақша табамын деп жүріп, отбасы бақытынан айырылған адамның кәсібі өрге дөңгеленгеннен не пайда? Уақыт тоқтап тұрмайды. Сен көп ақша табамын деп жүгіріп жүргенде балаларыңның ыстық алақаныңды сезінбей, мейірімге толы жылы сөзіңді естімей, көзді ашып жұмғанша есейіп кетеді. Ал шуақты көңіл мен жылы мейірімнің рөлін мол ақша ешқашан алмастыра алмайды. Сондай-ақ жаратушыға деген құлшылығың көп болғанымен, жұмысың жоқ болса, отбасыңды қажет нәпақамен қамтамасыз ете алмасаң, әрине ол да бір кем дүние. Тіпті Алланың аманатына үлкен қиянат. Сол сияқты өмірде түрлі жетістікке жеткеніңмен денсаулығыңа қарай алмасаң, ондай жетістігіңнен не пайда? Ендеше өмірде орта жолды тауып, тепе-теңдікті сақтай білу аса маңызды. Әр намазда оқылатын Фатиха сүресінде «Ихдина сиротал мустақим» деп үздіксіз Алладан тура жолды сұраймыз. Тура жол аса ауқымды да өте нәзік ұғым. Қарапайым тілмен айтқанда, өмір сүру барысында асып та кетпей, кем де қалмай, әр нәрсенің орта жолын тауып, тепе-теңдікті сақтай білу нағыз тура жол. Бақара сүресінде біз сендерді орта жолды ұстанатын үмбет жасадық делінген екен.